Өзбек хандығынан Әбілқайыр ханнан бөлінетті. Жетісудың өңірінде 1465 жылы Қазақ хандығын құрады. Сол Қазақ хандығы сол кезден басталады. Ой, наверное, Казахское ханство где-то говорят же 550 лет тому назад уже образовалось. 550 лет назад. Это примерно 1721 году. Қазақ хандығы 1465-66 жылдары Керей және Жәнібек хандар тұсында құрылған. Ух, вы спросили не местных жителей. Наверное. Казахское ханство? Да. В 1500 каком-нибудь году? 1530. Казахстан был образован в 1465 году. Жағы несін болайын деп атқан жоқ қой, 550 жылдығы Қазақстан. Соған 550 жыл бұрын мұнан бұрын ханство басталған қазақ. 550 лет назад. Қасым хан мен Жәнібек. Екеуі құрған. 1456 жыл болу керек, наверное. 1446 или 1400 бар. Керей мен Жәнібек точно құрған. Казахское ханство. Не знаю. Керей и Жәнібек 1465. Не знаю, точно. Да, это было. Есть Мхан, есть Кажилы, Хасан Ван, Хаскажилы, ведь у Ларнда Узерны. Архан Узерны, Хасан Блюс, Витизор, Хазахтлин, Тарихна, Ин, Байхабин, Хараса. Астагин, Жиди Жарх, Сварам Салшин. Одан Валда Берман. Он жил, Аблайхан, Ильбас Харувар. Жалко, Бекил Хан, Атхаран, Инбектер, Витизор. Ну, наверное. То Абылайхан, наверное. Әбілқайыр хан. 300-дің басын қосса, 3 нені, рудың басын қосса. Абылайхан знаю. Там еще Кененсары. Абылайхан деп ойлаймын мен. Үлкен сондай не енгізген қазақтың дамуына, қазақ болуына, қосылуына. Абылайхан. Иә. Деп ойлаймыз біз. Абылайхан. Потому что он правил Казахстаном и он как бы всех, ну, три жуза объединил в одно ханство. Казахское ханство во время правления Абылайхана развивался и экономически, и культурно. Ну, мне кажется, что больше всего вел создатели казахского ханства Жәнібек и Керей хан, основатели казахского народа. Қасым хан. Неге? Ол көп билейді, сосын көп өзгеріс әкеледі. Ұзақ. Yeah, ұзақ билейді, сосын ең қазақ үшін, хандықтан үшін негі сол ең көп билейтіні сол. И өзгеріс әкеледі сол. Нелерге заңдықтан. Дауке хан. Қазақ халқы өзі тұрды оқып. Лучит Гитханлар арды образовалысты. Тәуке хан есім хандар болу шар. Олар өткен жаңаға, солардың заңдарымен көп қазір не қалады ғой. Солардың заңдары ұзақ жылдар бойы сақталған. Есім ханның ескі жолы, Қасым ханның қасқа жолы деп. Абылай хан. Қасым хан. Все-таки. Ну, он ввел законы, которые помню без истории. Я сейчас уже забыл, но в истории мне помню, памяти остался, что именно. Хотя называют чаще Абылайхана. Но, наверное, все-таки мне, да, вообще нравится Касымхан.